Жексенбі. Жаңа маусым біз үшін жаңа сынақ. Қазақстан телерадио корпорациясы жаңа сынақтарға сақадай сай. Әр шаңырақтың төрінен табылып, жаңа тенденцияларды, жаңа технологияларды пайдалана отырып, бізге қосылған жас аудиторияға ұлттық құндылықтарымызды таныту үшін 10 жаңа ұлттық жобаны іске қосып жатырмыз. Көрермен таңдауы мен талғамына жауап беретін. Кез келген адам келіп Қазақстанды қосса, бүкіл қоғамды толғандырып жүрген барлық мәселелерге көз жетеді деп ойлаймын. Қазақстан Республикалық телерадио корпорациясының жаңа маусымы. Ұлттық жобаларымыз, ұлттық құндылықтарымыз, салт дәстүрлеріміз жасасын дейміз. Қазақстанда. Жексенбі. Жаңа маусым біз үшін жаңа сынақ. Қазақстан телерадио корпорациясы жаңа сынақтарға сақадай сай. Әр шаңырақтың төрінен табылып, жаңа тенденцияларды, жаңа технологияларды пайдалана отырып, бізге қосылған жас аудиторияға ұлттық құндылықтарымызды таныту үшін 10 жаңа ұлттық жобаны іске қосып жатырмыз. Көрермен таңдауы мен талғамына жауап беретін. Кез келген адам келіп Қазақстанды қосса, бүкіл қоғамды толғандырып жүрген барлық мәселелерге көз жетеді деп ойлаймын. Қазақстан Республикалық телерадио корпорациясының жаңа маусымы. Ұлттық жобаларымыз, ұлттық құндылықтарымыз, салт дәстүрлеріміз жасасын дейміз. Қазақстанда. Жексенбі. Жаңа маусым біз үшін жаңа сынақ. Қазақстан телерадио корпорациясы жаңа сынақтарға сақадай сай. Әр шаңырақтың төрінен табылып, жаңа тенденцияларды, жаңа технологияларды пайдалана отырып, бізге қосылған жас аудиторияға ұлттық құндылықтарымызды таныту үшін 10 жаңа ұлттық жобаны іске қосып жатырмыз. Көрермен таңдауы мен талғамына жауап беретін. Кез келген адам келіп Қазақстанды қосса, бүкіл қоғамды толғандырып жүрген барлық мәселелерге көз жетеді деп ойлаймын. Қазақстан Республикалық телерадио корпорациясының жаңа маусымы. Ұлттық жобаларымыз, ұлттық құндылықтарымыз, салт дәстүрлеріміз жасасын дейміз. Қазақстанда. Жексенбі. Жаңа маусым біз үшін жаңа сынақ. Қазақстан телерадио корпорациясы жаңа сынақтарға сақадай сай. Әр шаңырақтың төрінен табылып, жаңа тенденцияларды, жаңа технологияларды пайдалана отырып, бізге қосылған жас аудиторияға ұлттық құндылықтарымызды таныту үшін 10 жаңа ұлттық жобаны іске қосып жатырмыз. Көрермен таңдауы мен талғамына жауап беретін. Кез келген адам келіп Қазақстанды қосса, бүкіл қоғамды толғандырып жүрген барлық мәселелерге көз жетеді деп ойлаймын. Қазақстан Республикалық телерадио корпорациясының жаңа маусымы. Ұлттық жобаларымыз, ұлттық құндылықтарымыз, салт дәстүрлеріміз жасасын дейміз. Қазақстанда.